Ё-моё, салып болды мен, болды, кетті. Ё, машина жаңбыр жауып кетті ғой, бәле. Не болды мына погода деген, қайту керек енді үйге. Үйге қайтқанша ше бір үйге ма бір жерге барып тұра тұруым керек еді мен. Ебать. Тағы да ей, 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 қағып кетемін мынаны. Ё-моё. Жаңбыр құйып жатыр ғой. Үйге ма бір жерге бара тұру керек енді. Не бұл не екен? О, как раз гараж бар екен, ё-моё, сосын. Как раз гараж бар екен, осы жерге кіре тұруым керек. Машина жасау керек. Ё-моё. Еба, погода қуып жатыр, короче. Ема, пожарниктердің машинасы, пожарниктердің несі екен ғой, бөлімшесі. Гаражы, короче. Ішінде ешкім жоқ екен, как раз. Кеш болып кетті ғой, уже қайтып кеткен ғой бәрі. Мен қазір бізден дос, нелеріме, подписчиктеріме, влог түсіріп кетейін достарыма қазір. Хей, бәріне сәлем сәлем достар. Бүгін сіздермен бірге мен Шаки KZ арнасы. Достар, көріп тұрғандарыңыздай біз қаладамыз. Қалаға келдік. Короче, мен, на, түсінбей жатқан шығарсыздар, чё за машина мынау деп. Кеше ғана машинаң басқа еді ғой деп. Достар, мен мына машинаны, короче, былай, короче, жолда кетіп бара жаттым. И, бір аға тоқтатты мені. Жолда машинасы осы машинамен кетіп бара жатқан, бір жолда тоқтап тұр екен. Мен кетіп бара жатыр едім, мені тоқтатты. И не болды деп сұрап едім, ол маған, короче, машина алмастырайық деді. Маған да, короче, мына машина керек, өйткені мен, көп заттар тасимын ғой, көп заттар тиеймін, сонымен маған керек болды бұл машина. Сонымен, иә деп мақұл деп көне салдым. Енді, осы машинаның үстіне маған, ақша қосып берді. И сонымен болды. Короче, мына машинаны саламын деген қуып жатыр. Ыңғайсыз, короче, мына көне машина ғой, баяғыдан бері келе жатқан машина. И мен, алмастыра салдым. Енді алдағы уақытта, достар, нормальный бір машина аламыз. Күтіңіздер, бір нормальный машина қарап көремін. Қарап көремін дегенде осы қалада, как раз қалаға келдім. Түнгі 12-де ма шығып кеттім ғой. Короче, үйге, 9-да ма келдім даладан. Жеделдермен арам жүрдік, сөйттік, бүйттік. Ё-моё, кір, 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 кір. Кір, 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 кір. Сонымен, жүрдік шамалы, сөйтіп, 10-да ма, 11-де ма, он жарымда ғой деймін. Әйтеуір үйге келіп, сол кезде ұйықтап қалдым. Сөйтіп тұрып, 12 болып жатыр екен сағат. Сонымен, как раз ұйқым келмеді, сөйтіп, қалаға қызыққа өзім, короче, қызыққа шыға салдым қала жаққа. Мен бір білмеймін бірақ неге, қала қай жақта екенін. Сөйтіп шетелдерден сұрап-сұрап алдым да, қай жақта екенін. Олар да қатты білмейді енді. Өздері де көп бармаған, тек бір екі-үш рет қана барған екен. Сөйтіп сұрап алдым да, сонымен, давай, давай деп кетіп қалдым. И түнгі 12-де шығып кеттім да, таңғы 7-де келдім, короче. Уже мына жақта деген, күн бұлттанып кетіп қалды, күн бұлттанып жатыр, короче. Бағанадан бері магазин шақырыппын қалада. 7-де ма, сегіз, сегіз, жеті, сегіз жарымға таман ба қалаға келдім, короче. Неге кірдім, тек қаланың сыртынан, жүріп не істеп келдім ғой, короче, жолмен жүріп келдім да. Сегіз жарымда ма қалаға кірдім. Содан бастап магазинді іздеп, іздеп шаққа таптым ғой. Сол, короче. Енді бағанадан бері заттарымды тиеп, сөйтіп өзім продуктілер алып, заттар алып сөйттім. Енді қазір, телефон сататын магазинге барып қайту керек, енді сол жақтан телефон алуым керек. Сол достар, қазір жаңбыр қойсын. Короче, түн болып кетті. Мен мешітте, мына бір жерде как раз жататын жер тұр екен, сол жерге жатып ала салайын. Moments later. О, тұрайын. Ё-моё, көп ұйықтап қалдым. Тұрайын. О, жаңбыр қойыпты, как раз қала күшті болып тұр екен да. Кетті, мен машинама отырып алып шығып кетейін. Телефон сататын магазин аралайын ба, бір нәрсе қылайын, короче. Уже шығып кеттім, жаңа гараждан кетіп баратын. Е, как раз мешітте, не бар екен жаңа, не дейтін еді, ё-моё, атын ұмытып қалдым ғой. Ой. Осы жерге, короче. Заправка ба, заправка. Короче, осы жерге машинамды заправкалап алайын. Ой, короче, дұрыс қоя алмай қалдым ғой. Камям айналдырып келіп қойып алайын дұрыстап. Машинамды заправкалап алайын. Жақсы, аға, иә, иә. Опа, құйып алдым. Короче, ақшасын бердім. Құйып алдым. Кеттік ал. Кетейік. Опа, машинаға отырып алайын кәмештен. Айналып тұрып шығып кетейін да. Кеттім ал. Қалаға қарай кіре берейік жаймен. Йо, кеп қалған жақтым. Опа, келдім, келдім, келдім. Ей, осы, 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 е, е. Жаңа достар, бір адамнан тоқтап, сол адамнан сұрап алып едім ғой. Қай жерде білмейсіз ба деп, жаңа телефон номерін сататын жер деп. Аш, осы жерде айтты, осы жерге келдім енді. Міне, мынау ма, осы екеуінің біреуі деді ғой, короче. Жоқ, мынау емес, мынау екен көрініп тұр да. Кеттім ал, ішіне кіріп телефон сатып алайын. Давай, братан, рахмет, мә, ақша. Ойбай, қазір тағы қайтып беріп жіберейін сізге. Міне ақшаңыз, ала беріңіз. О, достар, кайф, телефон алдым. Ема, уже кеш батып кетті ғой. Енді ауылға қайту керек. Телефонды алып алдым как раз. Жақсы болды ғой. Енді ауылға қайту керек. Ё-моё. Әлі қанша жүрем, ё-моё. Кеттім ауылға қайтайын. Жаңа продуктілерімді ана магазинге қалдырып кеттім ше. Бәрі оны арқалап жүрмейін деп. Сол жақтан барып соны салып аламын да, и ауылға қарай қайта беремін. Қақып кетемін мынаны. Кетейінші былай қарай. Кеттім ал ауылға қайтайын. Достар, мен ауылға барғасын жалғастырармын видеоны. Келесі видеода не істеймін ба, ауылға